Құрметті көрермен, таңғы студияға тағы бір қадірлі мейманымыз келді. Белгілі актер, әнші, әзіл әлемінің серкесі Ерболат Төлеген бүгін біздің студиямызда. Ерболат мырза, қайырлы таң. Қайырлы таң, құрметті. Алматы телеарнасының көрермендері. Таке, ассаламу алейкум, Перзат, қалайсыңдар? Көргенімізге қуаныштымыз. Жақсы, көргенімізге қуаныштымыз. Жасарып кетіпсіз. Жасарып кетіпсіз дейін. Шынымен де Ерболат па деп таңғалып отырмын. Мен күтпегенде екеуіңіз танымай қалдыңыз. Көзіміз бақырайып, мынау Ерболат па, Ерболат емес пе деп. Менде үй жақта бір кісі бар, дүкенден жаңағы анау мынау аламыз ғой енді. Иә. Сөйтсем маған бүйтіп қарап, сен Ерболатқа қатты ұқсайды екенсің, ағасысың ба дейді. Бұрын амандасып жүрген кісі ғой, соны танымай қалады да. Енді сіздер де танымай қалыпсыздар. Иә. Қайырлы таң. Жақсы өзгерістер болды. Қалай болды өзі? Не болды? Басқа едіңіз ғой сіз. Қалай едім? Жоқ. Қалай салмақ тастадыңыз? Өзіңізге көңіл бөлген сияқтысыз спорт. Иә, салмақ енді барлығы қазір маған. Бәрі айтатын сол болып кетті. Әлеуметтік желіде де жекеге жазып отқан, ол қандай қайсысы болсын, әлеуметтік желінің барлығы номерін білетіндер WhatsApp желісіне, білмейтіндер Instagram-ға, Facebook-қа жекеге жазып жатыр, директ дейміз ғой енді. Иә. Қалай арттадым, қалай арттадым? Айтшы, бізде арттайық, бізде арттайық. Ауызды тыю керек дедім. Енді өте қиын. Өте қиын. Қиналасың. Әрине қиналасың. Қиналасың, кішкене агрессия болады. Өйткені себебі біраз углевод деп айтады ғой, калория беретін тамақтардың бәрін тиіп тастайсың. Тәтті болмайды. Иә, тәтті адам төрт ай тәтті жемесе жынды болып кетеді екен. Енді қараңызшы. Соны түсіндім же. Иә, негізі арықтау үшін адамға бір кәдімгідей бір керемет стимул керек. Өйткені қаншама қыз балалар жүр, арықтайым, арықтайым деп қанша да тырысса да арықтай алмайды. Жоқ, андай ғой, тамаққа. Не стимул болды, соны жоқ. Тамаққа тойған күні ертең диет ұстайын дейсің да? Иә. Иә. Соны айтып отырмын. Сөйтіп қарын ашқан кезде, и құш, ертеңнен бастаймын дейсің ғой. Өйтіп жүрдік қой бізді. Енді өзің уақыт білмеймін енді бұйыртқан болды енді солай. Адам енді кішкене айту оңай ғой. Істеу өте қиын, бірақ енді арықтағанның бір жақсы жері, біреулер айтады сен аурусың ба дейді, біреулер айтады сен қатерлі ісікпен ауырыватсың ба дейді. Мүлдем бұрын толық кезінде кішкене аурулар болатын, бел ауыратын, аяқ ауыратын, анау мынау, ол өйткені артық салмақ. А қазір мүлдем. Мен осы жылдың басында 2022 жылы адам январь айында, қаңтарда, қаңтар оқиғасы біткеннен кейін шетелге барып, биологический возраст дейді ғой, соны ішкі жаңағы возрастын тексерттім. Тексерткен кезде 48-47 жаста болды. Сөйтіп қатты диет ұстадым 4 ай 5 айдай. Сөйтіп осы шілде айында дәл сол жерге барып қайтадан шетел жаңағы тексерттім, сөйтіп едім 27 жаста болды. Мәссаған. Мен өз жасымның ортасында енді соны өздері тауып алсын десең. Бекер айтып отқан жоқсыз ғой. Енді жас демекші, жуырда ғана туған күніңіз болды. Құттықтаймыз. Рахмет. Жалпы жаңа белес құтты болсын. Енді жаңа жасты қандай сезіммен, қандай ниетпен қарсы алдыңыз? Жылдан жылға енді бұрын кішкентай кезімізде енді кез келген кішкентай бала күтеді ғой, енді ата анасынан сыйлық күтеді, ағайын туыс бауырларынан күтеді. Білмеймін, мен үшін енді туған күн кәдімгі күн. Бірақ енді ана орысша айтқанда бір приятно дейді ғой, енді өзіңе бір рахат, бір енді біреу құттықтап жатса кішкене өзіңе бір әдемі сезім пайда болады да. Енді о рахмет, құттықтапты сізді қаншама дүниежүзінің адамдары құттықтапты. Иә, мен шыны керек осыны өзім көрдім да таңғалып қалдым, осыны кім істейді екен деп ойладым да. Шынымен де болған ғой. Африкадағы кісілер құттықтапты. Енді африкада жүрген қазақтардың бұл идеясы деп ойлаймын. Сондықтан да мен ешқандай өтініш ештеңе жасаған жоқпын, осындай бір құттықтау келді. Сөйтіп қарасам, сол күні Айнұр Ілиясова деген актриса бар ғой. Иә, біздің жүргізуші. Сол қыздың да туған күні. Сосын Ардақ Назаровтың інісі Бейбіт Назаровтың да туған күні 2 қыркүйек күні. Барлығыңызға бір күнде екен, иә? Иә, сол күні туған екенбіз ғой. Берік Құтпанбайдың туған күні. Иә, осындай құттықтау келді енді. Ал енді өзіміздің отанымыздағы жалпы өнерге қатысы бар жігіттер, қыздар енді Инстаграмда, историста құттықтап жатыр. Қазір онлайн тойлайтын болдық қой өзі. Онлайн тойлағанда мен өзі туған күн тойлатпаймын. Өйткені себебі араласатын ортам көп. Үлкен аға буындармен араласамын. Ол үшін той жасау керек дейсіз ғой. Иә, өзімнен жас кішілермен де араласамын, жас қатармен де араласамын, бір екі жас үлкенмен де араласамын. Ортам көп. Сондықтан біреуімен шақырсаң, екіншісінен ұят болып қалады. Қазір енді
жасыра алмайсың ғой, біреу алады да, о, родной туған күнің құтты болсын деп, бітті ары қарай кетеді. Сондықтан да андай 20, 30, 35, 40 деген андай бір белгілі бір даталарды үлкен той қылып 300-400 адам той қылып жасаған. Бірақ жасайын деп отырсың. Солай жасайын. Жасасам. Жинап-жинап, иә. Ешкім бір ренжітпейді деп қылып. Ал енді арт арасындағыларды жасаң. Балапанды күзде санайды деген жақсы сөз бар ғой. Жалпы жаз сіз үшін қандай мезгіл болып отыр осы? Жеміс өтті ме? Несімен есте қалды жаз деген? Жаз шуғанша өтті деген. Жазды өзім жақсы көремін, күтемін. Бірақ кішкене жаздың аяқ жағы маған ұнамайды. Тамыз, шілде айлары. Жоқ, оқу басталады емес. Сезон аллергия деген мені өте қинайды. Сондықтан, иә, басы ұнайды жаздың. Жаздың басы ұнайды. Мен өзімнің туған күнімде болмаймын. Ол күні шетелге кетіп қаламын деген сияқты ғой. Естеріңізде болар. Өйткені себебі шетелге барсаң, мысалы, Елордаға барсаң, аллергия кетіп қалады. Тура менің сияқты екен сіздікі. Сондай шыны керек, Астанаға барып өмір сүргім келеді, бірақ менің жұмысыма байланысты Астана келмейді. Сондықтан да Астанада жұмысым жоқ болғаннан кейін, жұмыстың барлығы, отбасы, үй жайдың бәрі осы Алматы қаласында болғаннан кейін, Астанаға барып тұруға кішкене ыңғайсыз маған. Бірақ Астанада аллергия болмайды. Мен сізді өте қатты жақсы түсінемін. Аллергия қинайды. Тура менің басымдағы. Ал жаз жеміс өтті ма дегенге бұйыртқаны болып жатыр. Тамаша. Ризасыз әйтеуір. Бұйырғаны, иә. Енді шығармашылығыңыздағы ең үлкен жаңалық әрине жаңа әніңіз, жаңа әніңіз деп ойлаймын, пайдақор болма деген ән жарық көрді. Құттықтаймыз. Енді әннің шығу тарихына үңілсек, неге бұл тақырыпта ән жаздыңыз? Ән жазғанда бір Дидар деген досым бар, бір ән жіберіпті. Осындай тойда, на-на-на, тойда деп. Сосын мен айттым, Дидар, вообще той деген тақырыптан қашайықшы. Маған ұнамайды дедім да, тойда, на-на-на-на дегенше. Сосын мен айттым, иә, ой, қазір тойға өтімді ғой дейді, біз тойдан алып шығайық деймін да. Тойдың өзінің әні бар, әр жердің өзінің несі болады ғой. Сөйттім да енді, сосын бір ақын інім бар еді, соны шақырып алдым да, е, мына пайда деген келіп тұр ғой деймін да. Адамдар пайда, бұның кішкене атын өзгертіп пайдақор деп, бұның алдында кішкене бұғау сөзге ұқсайтын, көптеген адамдарға жақпай қалды, сосын атын өзгерттік сөзін. Пайда енді, пайда көретін адамдар көп қой қазір. Мысалы үшін, мен кафеге тәуекелді шақырамда, қасында еріп келген бизнесмен перзетқа шөтті төлет жүремді. Сондай сияқты пайдақорлар көп қазір. Біреу арқылы, біреу тәуекелді арқылы, бауыржанмен танысып алып, бауыржан арқылы тағы кім, серікпен танысып алып, ошым ең соңында тәуекелді лақтырып кететін сондай адамдар көп қой енді қазір. Өйткені себебі осындай пайда көрмей, мен айтамын кейбірдеше тамыр таныстарыма айтамын да, шаруасыз кездесейікші айналайын. Жай ғана. Жай ғана, просто отырайықшы. Тасташ бәрі күйбең тіршілікті, бір отырып, бір шай ішіп, қалай балашаң, әкешең, аман ба, бір бірдеңе қазір звондайтын болсақ, тәуекелге звондайтын болсақ, бір шаруамен звондаймыз ғой. Мен айтамын да, шаруасыз бір жағдай білейікші. Шаруасыз хабарласу деген қалды. Пайда көрмей ақ қояйықшы. Енді сөзі тыңдай жатарсыздар енді. Ойламашы сен пайда деп басталады да енді. Иә, ол әнді бүгін студиямызда айтпақшы тыңдаймыз. Пайда деп. Шайға шақырып пайда. Тұсаукесер жасаймыз. Жалпы басқа жерде орындалып па еді? Алғаш рет біздің арнада. Эксклюзив ағайын. Тамаша. Біздің арнада Ерболат Төлегеновтың жаңа әні тұсаукесіледі. Офталып тастадыңыз ба? Сегіз ай жүрді. Қиын болды ма алу? Ойбай, менің әкем Оралбек, Оралбектің әкесі Қайырлыбек, 1914 жылы туылған, сол Қайырлыбектің туу туралы куәлігін алып келді дейді ғой маған әкісте. Мәссаған. Мен айтамын, 1914 жылы туылған адамның, мен туу туралы күн қайықтан білемін, өзде өлмейді ғой, қай күні туылған. Сөйтіп, сегіз ай жүрдік қой. Офты алуға соншама неге құштар болдыңыз? Енді, өйткені себебі маған қазақиландыру керек болды. Жалпы Төлеген атамның аты. Атамның әкесінің аты. Офты алып тастағым келді өзім. Енді кішкене қазақиландырып, бірақ кәдімгідей жүгірдіңіз. Иә, 8 ай жүгірдім. Ай, ол соған жүгіремін деп сіз қатты арықтаған сияқтысыз. Жоқ, ол 5-6 жыл бұрын.
Тамаша. Иә. Сол кезде Ақылбек Жемени де жүгіріп жүр екен. А, Жемени деген негіз ру ғой, оңдасынып қой фамилиясы. Сол оңдасынып алып тастап фамилия деген жерге Жемени деп жаздырту үшін Ақылбек те 5-6 ай жүгіріпті. А, өте қиын. Өткенде оны оңдасынып деп ешкім білмейді. Иә. Мысалы Тәуекел Мүслім дейді, фамилиясы негізі басқа шығар ия фамилияны. Жөз жөз Мүслім. Әкеңіздің аты Мүслім Мүслім. Жоқ, Сабыр ғой. А, Сабыр екен ғой. Атамның аты Мүслім. Егеуіңіз қала беріңіздер, мен кете берейін. Ерболат, айтыңызшы, Әзіл әлемі театрының шығармашылық жаңалықтарына тоқталсақ. Не болып жатыр, қалай болып жатыр? Әзіл әлемі театрының жаңалықтарымен қуантасыздар. Шығармашылық жаңалықтары жақында, осы қараша айында алдымыздағы кеше ғана жоспарланды. Енді айтуға бола ма, болмай ма білмеймін, бізде өзімізде отыр. Айта берсеңіз. Шашқанға жоспарланса айта берсеңіз. Оны қазір біздің Әзіл әлемі театрының балалары бәрі ұйықтап жатыр, ешкім көріп отырған жоқ. Айта беріңіз, ешкім естімейді. Қараша айында бір жоспарымыз бар, гастрольдік сапарға шығу. Қазақстан бойынша. Иә, Қазақстан бойынша. Ол жеке концерті болуы мүмкін Тұрсынбек Қабатовтың. Біздер қонақта болуымыз мүмкін. Иә, бір 30 күндік гастроль. Гастроль, иә. Қазақстан бойынша аралап барлық қалаларды. Оо, тамаша. Балқаш қаласынан басталады, Алматы қаласынан аяқталады, қараша айының басында басталады, қараша айының аяғында аяқталады. Ең соңғысы сол желтоқсан айында сол елордамызға, басты қаламызға кәдімгі түсірілім болады. Оны сол 31 күні көрсетеді шығар. Желтоқсанның. Жаңа бағдарлама. Жаңа бағдарлама. Тамаша. Я, өткен жаңа бағдарлама май айында болды. Мен оған өкінішке қарай қатысқан жоқпын. Белгілі себептермен кішкене отбасылық жағдай болды, тағы не болды. Мен бірақ қатыспайтынымды алдын ала айттым, мен осында қатыса алмаймын. Кішкене денсаулық жағдайына байланысты. Өйткені себебі маған өз-өзіме күтім керек болды. Жесткий диетада болдым. Жан жаққа керек десеңіз тойтамалықтарға шыққан жоқпын. Сондай бір нәтижеге жету керек болды. Ой, ой, қадалған жерден қан алатын адам екенсіз, деп. Сонда қан алу керек болды. Тамаша. Енді келген қонақпен біздің ойын ойнайтын бір әдетіміз бар еді. Ойнайық. Дәл қазір бір ән, ән деп ғой, бір ойынды ойнап жіберсек. Бұл Шыман апаның образын елестетейік. Содан басқа. Енді оның әртүрлі жас кезеңіндегісін салып берсеңіз бізге. Шыман апаның. Мә, оны. Мысалы, Шыман апа 4 жаста балабақшаға бірінші күн барып тұр. Ойбай, оны салып. Ойының қанды. Сіз қарын маған әуез театрының режиссер сияқты қалып қойдыңыз ғой. Енді біздің көрермендер Шыман апаны өте қатты жақсы көреді, сағынып қалған. Сондықтан осындай ойын тырысып көрейік енді. Қандай болады ол кезде? Білмеймін мен шыны керек, оны тіпті ойламап. Мен оны... Мен қалдым дейді шығар. Басқа нәрсе істейікші, басқа нәрсе істейікші. Шыманнан бөлек басқа нәрсе істейікші, тапыңыздаршы. Фантазияларыңыз оятыңыздар. Иә, Шыман ападан шаршаған сияқтысыз ғой. Жоқ, шаршаған жоқпын. Мәселе шаршағанда емес, басқа бірдеңе ойла. 4 жасар апа болмайтын шығар деп тұрмын да. 4 жасар қыз кезінде қандай деп біздің редакторлар жазған екен, иә. Жалпы енді Шыман ападан басқа бір образдар бар ма? Иә, шығаруға кішкене ойда бар ма? Бар. Бар. Қандай образдар? Бір ақсақалдың образында кішкене ойланып дайындалып жүрген сияқтымын. Мен әрдайым айтатыным, біздің әзіл саласында режиссер жоқ, автор жоқ. Автор болды кезінде Оспан Қан атамыз, Көпен Әмірбек аға, мысалы Үмбетбай Уайдин, керемет кісілер. А қазір шыны керек автор аз, өздерімізге жазамыз. Ол анау Оспан Қан аталарымыздың әзілдерін қазір заманға сай. Ол анау 75-ші жылы жазғанды қазір сен ойнай алмайсың, 2025-ші жылы уже сен шығара алмайсың ол жерде. Өйткені себебі тіпті ұқсамайды, арада 50 жыл өтіп кеткен. Сондықтан да қазір әзіл саласында режиссер жоқ, бірақ сыншы көп. Бізде сынмен жалпы анау айтамыз ғой, жанашу қалай, жанашу не деп айтады? Жанашық. Замечание дейді ғой, қазақша не дейді? Ескерту. Ескертумен сынды шатастырып алады. Иә, мысалы мен сіздерге жаным ашса, мен мысалы Тәуекелге жаным ашса, бүйтіп айтуыма болады да, например.
мисалы үчүн тәүкен мына жерде надай кылып жибер. Агалык, баурлык, инилик. Ие. Мына жерде битсең деп жанашуулук башка. Ал энди сен жаапсын. Не ано? Бирдеңе деген уже бул көрө алмаушылык, уже бул андайлык. Сондай бизде экөөн шатастырып алат да. Мен айтам да, кез келген адамдын аксына кирмеуибиз керек. Сен не истеп жүрсүң? Орысша айтады да, какая тебе разница дейді мен не істеп жүргенім. Өйткені себебі мен өзім білемін. Мен өзім ровно жүрім. Сен маған я қуып баратса, ішімдікке салынып бара жатса, ол досың сен шығарып алуға тырыс. Я болмаса басқа нәрселерден қасыңа жақсылыққа апаруға тырыс. Бірақ көре алмаушылықпен сен жаңағын салыстырып нені шатастырып алмау керек. Көре алмаушылықпен жаңағы сынауды. Шатастырып алмау керек. Біздің әзіл саласында режиссер жоқ, бірақ көре алмаушылар көп та. Әзіл саласында ең керемет режиссер болған Алмат Сақатовтың әкесі Марат Сақатов бауыржан шоуды жарықтау шегіне жеткізді. Мынандай кісі. Ол кісі қалай қайтыс болды, одан кейін бір адам әзіл саласын көтере алмай жатыр. Режиссер жағынан. Енді актерлік жағынан мысалы Нұржан Төлендиев, Тұрсынбек Қабатбек көтеріп жатыр ғой, бірақ өзі тырмысып жатыр да. Бірақ соған демеу беретін режиссер жоқ бізде. Бізде сынағыштар көп. Ал енді драма театрларды қарасаңыз, драма театрларда болып жүрсе, қарасаңыз, 1977 жылы ойналған Қыз Жібек пен Төлегенді алатта кассетісін көріп алады, режиссердің қойып берген, режиссердің аузына шайнап салып берген актер. Кейбір актерлар соны жұта алмай жатады. А біздің әзілде өзің жазасың, өзің ойланасың, оны күлдіресің. Ал ең қиын жанр, өздеріңіз білесіздер, комедия жанры. Ең қиын жанр. Оны қазақ айтады, күлкі болу өлім дейді, күлдіре білу, күлдіре білу өнер дейді, күлкі болу өлім дейді, және тағы бір оны ұмытып отырмын. Қалай болғанда да күлдіру өте қиын. Күлдіру өте қиын. Ал жылату керек десеңіз, иә, рахат. Біреудің баласын, әке-шешесін өлтіре саласын, баласын жетім қыла саласын, жылату оңай. Сондықтан біздің әзіл саласында режиссер жоқ, автор жоқ, қақсаймыз, қақсаймыз. Қазір енді кішкене-кішкене дамып жатыр. Мына КВН-ден шыққан жігіттер жақсы жазып жатыр. Иә, сөзіңіздің жаны бар. Көп-көп рахмет. Енді біздің көрермендерге бір ақ тілегіңізді арнасаңыз. Мен Алматы арнасының құрметті таңғы студия бағдарламасының көрермендеріне шын жүректен тілейтінім, бүгін осы эфирді қарап отырған құрметті көрермендер, күндеріңіз сәтті өтсін. Мынау жылдың басы, яғни оқу жылының басы, ұл-қыздарыңыз білімді, саналы, иманды, ибалы ұрпақ болсын. Мектепке барып жатқан кішкентай бүлдіршіндеріміз аман болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш, қазақ елі өссін, өркендесін. Қостанайдағы қиналып жатқан біздің бауырларымызға Аллах жеңілдік берсін. Әумин, айтқаныңыз келсін. Айтқан. Саудасын сатып байға, адамнан көрме пайда. Ақырғы күнді ойлап, нәпсіңді байла. Ойламашы сен пайда, жүрсең мейлі күн айда. Пайда, жүрсең де қайда, шақырып шайға. Көрмеші пайда, пайдаланба сен біреуді пайдаңа. Пайда қор болма. Қайда, адамды қайда, адалды қайда, жамандық ойда, жүргенің сенің жайма. Көргенің сенің пайда, бұл ісің енді болмай, бауырым жайла. Ойламашы сен пайда, жүрсең мейлі күн айда. Пайда, жүрсең де қайда, шақырып шайға. Көрмеші пайда, пайда.
пайдаланба сен біреуді пайдаңа. Пайда қор болма. Sen payda, jürsen meyli gün ayda, payda, jürsen de qayda, şaqırıp şayğa, körmeşi payda, payda lamba sen bireudi paydana, payda qor bolma. Төлеген, пайдақор болма. Пайдақор болмаңыздар. Е, қаяндай керемет туыңды құтты болсын. Тамаша ерекше ән екен. Алғаш рет естуіміз, ән осындай Шымана Памес, Ерболат Төлегеннің орындауында керемет ән. Шығармашылық табыс тілейміз. Ауырмаңыз. Тек қана сәттілік, бақыт тілейміз. Иә, жаңа әндеріңізбен біздің студияда әрдайым күтеміз сізді. Таң студия бағдарламасының барлық шарлымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.